Бернард Шоу айтты деген цитатаны Бернард Шоу айтмеген зерттеп көрейік. Мен оны зерттеп көрдім. Google'дан, Google Scholar, ChatGPT'ден, Bing, Copilot'tan зерттеп көрдім. Міне мынау Бернард Шоудың 1933 жылы 48-49 жылдар әлемдік баспасөзге берген интервьюлар материалдарын қарап көрген кезде Бернард Шоу айтты деген дәл осы цитатаны таба алмадым. Бернард Шоу сияқты атақты адамдар айтты деген осындай цитаталар, қанатты сөздерді әлеуметтік желіде, статустарда қолданады. Қазір адамдар көбінесе бұны seeking validation, яғни біреу арқылы өзіңді подтверждать ету, біреу арқылы өзіңді мақұлдату деген мағынаға келеді. Бұны әлеуметтік желіде, статустарда көп қолданып жатады, бірақ кейде мен ғылыми мақалаларда осындай негізі жоқ цитаталарды қолданған өз басым көремін. Ғылыми мақалаларда бұндай цитаталарды зерттеп көрместен қолдану біраз ұяттау болады. Ғылыми мақала қалай жазылатыны туралы YouTube каналымда менің видеолар бар, қарап көрсеңіздер болады.